Ал Караганды облысында тәртіп сақшылары жаппай екпе алуда. Бүгінге дейін 1000-нан астам полиция вакцина салдырған. Дәрігерлер күніне 300 адамнан қабылдауда. Жалпы облыс бойынша жеке құрамның 6000 қызметкеріне сәуір айының соңына дейін екпе салынбақ. Халықпен жұмыс істейміз, әрдайым күнде-күнде. Жеке құрам жұмыс істейді. Сол себептен өзім шешім қабылдап, жеке құраммен бірге вакцинаға өзім шешім қабылдадым. Әзірше жоқ, жақсы, ештеңе сезілмейді. Бәрі тамаша. Денсаулығым тамаша қазір. Бұрынғы қалпы өмірге келу үшін бәріміз вакцина алу керек деп ойлаймын. Қостанай облысында бір күнде 3000-ға жуық адам COVID-19-ға қарсы вакцина алды. Оның ішінде 2500-нан астамы бірінші компонентпен, 300-ден астамы екінші компонентпен егілген. Аймақта екпе алғаннан кейінгі жайсыз жағдайлар тіркелген жоқ. Облысқа барлығы 36000 доза вакцина жеткізілген. Халықтың барлық санаттарын иммундау үшін гам-COVID-вак вакцинасы қолданылады.